Секіртпемен секіруден онлайн өткен облыстық турнирдің жеңімпаздары марапатталды. Жарыс тамыздың 10-ы мен 42-тің 21-і аралығында өткен болатын. Сайысқа түрлі жастағы 100-ге жуық адам қатысқан. Ереже бойынша 30 секундта кім неғұрлым көп секірсе, сол жеңіске жетеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар бұқаралық спорттың дамуына септеседі. Нәтижесінде 54 адам жүлделі орынға ие болды. 30-ы қала тұрғыны. Жеңімпаздарға мақтау қағазы мен медаль табыс етілді. Видеоға түсіріп, сол видеоны сосын біз Олег Валерьянович деген кісіге жібердік. Рас бойынша тек қана жай секіру болды. Сигнал басталған кезде секіресің, сосын сигнал біткен кезде қоясың секіруге. Соны барлығын істеп, сол видеоға жазып, барын соң күйеуім көмектесті маған.